Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Көмейінен күмбірлі, күй төгілген қасиетті қазақ аспабы ұлттық деңгейде жыл сайын аталып өтеді. Дәстүрдің ажырамас бөлігі саналып, тарихтың куәгеріне айналған қасиетті қара домбыраға деген қызығушылық халық арасында артып келеді. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Меніңше әр қазақ болмаса да әр жігіт домбыраға сәл болса да бір-екі күй білу керек. Мен өзім балбырауын, сарыарқа, сосын сәл адайды білем. Құрманғазының күйлерін жақсы көремін, ұнатып тыңдаймын. Қазіргі жастарымызда домбыраға әуестеніп жатыр. Мен оған қызығамын, қосыламын. Өзім немерем де үйреніп жатыр домбыраны. Қазағымыздың өнерін дәріптегенді жақсы көремін. Асылбек Еңсеповті, сосын шатыс болсам тағым бар сіздерде. Сержан ағамыз дейтін бол, белгілімі есімде сол домбырашылар. Сосын Димаш, жақсы ойнайды. Өзім маңғыстаудікімін, өзі адай күйі жақсы несеген соң, сол адай күйі болмаса тек. Сол балбырауын, сосын ата толғалы, субіргетін білетіндер, ерке сылқым. Ерке сылқымды маңғыстауда шығарған кім? Әбдімомын қалайды, Желдібаев бет.